Эфирде Карачай Черкес Крал телерадиокомпанияны Карачай бөлүмү. Күн ашкы болсун баалы жамагат. Заман 12 саат 35 минут. Фахмуну Шынкарты деген суратлауга тыңдагыз. Карачайны эм белгилі поэтлеріні бірі, Россия Федерацияны жазучыларыны сайызыны члені, Карачай Черкесияны халық поэты, 20-дан артық китапны авторы, талай қырал сауғаны иесі, Хобиляны Ахьяны жашы назерген. Милетебізні тим байлығына, литературасына, культурасына қошқан үлішіне қарасаң, бір адам аллай бір затыны жазып, аллай бір ішіні тінтіп шығарға қалай қолынан келгенді дерексе. Сөзді айтып қойабыз анча-мынча китап жазғанды деп, кесі шығармачылық ішбай күрешмеген адам аңлаяллық түлді бір китапны қой, бір назмыну, төрт түзгінні жазар үшін, жүректен шыққан сөзлені шығарыр үшін жүрекке қаллай бір ауырлық жеткенін. Ине бұлай көр қазғанша дейбіз, қиын ішке, қылдан түйме түйгенше қиынды назму жазған деп қошарым келеді. Түзі Аллах Назірге, аны қарнашыларына Магомед ба Османға берген фахму, борқылдап келген қобанны толқылары ша, шығармаланы бір-бірі ызыннан тездіргенді кітап тапқалаға. Бір үйдегіден үч қарнаш, үч фахму гүрбе, үч тин хазна, адам деген мейік атны мейіклікні төрінде тұта білген үч бағана Магомед Осман Назір. Аллах берсе екі қолыба береді деп, аны үшін айталап олыр. Магометні 80 жылығын көп болмай белгіледі Карачай Черкесияны жамағаты. Белгілі әлімні, жазучыны, ұстазыны, фольклорны ұстасыны үсіннен біз да талай бері құраған ек. Талай кітапны авторы Хобиляны Османны шығармачылық жолыда бек кен, бек бай болғанды. Аны шығармасы қошылмаған бір школ кітап болмаз. Үш қарнашыны үсіннен үш кітап жазсаң да, айтып бошай алырмыса қайдам, аланы шығармашылық жолларынан, адамлық шартларынан, инсаллық атламларынан. Хобиляның назіріні шығармаларыны асыламысы, адамлаға сүймеклік бұла, ата жұртқа сүймеклік бұла ешіліп тілі. Біздің радионы фондында Хобиляның назір сөзлерін жазған көп жер барды. Неден да, кімнен да бек, ата жұртны сүйерге тыйыншылыды деген мағананы көргізген, бұ жерні ешітмеген, аны жаратмаған жаңыз бір қарачайлы болмаз.
Ата жұртқа сүймеклікні құру сөзді тіл іште да танытқандыла Назирні қарнашылары. Қазаватны жылларында Назир Сабиб оғалыққа қарнашылары Осман көкірегінде оғыбла қайтқанды. Ахмат ұрыш түзде жән бергенді. Ахматны үсіннен жазған балладасы қарнашыча жұртларын сақлай қорғашын жаңғырыны түбінде жән берген жашыланы жазуларын сұратылайды. Ұлы ата жұрт қазаватыны үстінен жазғаларыны қайсын оқысаң да салларыны жызылдатады, жүрегіңі титіретеді. Кесі қазаватыны үстінде болғанша жазғаны сейірсіндіреді. Айтқанымызша Назирні творчествасында жұртына сүймеклік әнші орын алады. Мингитауны үстінен балладасын әштірге ізлейбіз. Екі башын көкке тіреп тұрады, қарт Мингитау кең дүнияға турады. Ол тау түлді, бойсынмаған доммайды, арқасында сір қара су қайнайды. Ол су түлді, сейірлік жандарманды, марал сүтті, чыммақ чарсты тубанды. Ол тубанда ақ қанатлы жашайды, Мингі тауны қиыллықтан сақлайды. Аны жұрту алтын күмбла хавала, ақ жауымла қанатыннан жауалла. Тейрі қылыч аны жолу ызыды. Мингі тауны ол хорланмаз қызыды. Қанатлыны оқ жеталмаз, қол тұтмаз, ол сау болып, тауны душман хорламаз. Қарачайны қадау ташыны үсіннен жазғандауа терен философия мағанада танылады. Қарачайны тауларыны қойнында біліп тұрған әрттеледен қарт әмжаш, қобан суыны барды қая бойнында қарча атлы көктен түшкен қадау таш. Турлукту ол жер тебренип урса да, болгунчунга кобан сууну ахыры жерден башы аз эсилене турса да, Мингі таубла бирди дейле тамыры. Таулулада аллай адет болганды кетип бара карачайдан тышына хар жолоочу аннан кесек алганды сау-саламат кайтырма деп ызына. Кара күндө халкым тууган журтунан айырыла алган таштан бир кесек. Көп жылланы чыға алмайын тузақтан, аны жалап, тілеп тұрғанды тілек. Иелерін сақлай ұзақ түзледен, тау төппеле болғандыла алашарақ, жұртларына тансық болған көзледен, кече күн да тамып тұрған бұрчақ. Узын кече кетіп, таң да жарыйды, алтын күнні сауғалайды бізге шарқ, қарча ташта кесекчігін таныйды, ұппа етіп, қочақлайды аны хал. Хобилан Назирні туғаны Қарачайны ескі елдеріні бірінде, жамағат әліні бауырында болған әседі, сабилеге милеті біла бірге кеше жұртлада Қырғызияда өткенді. Қырғызияда тұрған 14 жылы Назирні шығармашылық ішінде әнші орын алады. Кеше жұртлада оңғайлық біла өттірмегенді саби жылларын, жаш заманын, алая шығармаларында не ачу, не дерт, не кір иннет әсіленмейді. Анда да адамланы адамлықларын әсілей білгені танылады поэзиясында. Ол қойасен школ жылларында жазған назмыларына, анда белгілі поэтлі жазучыла ұллы баға бергенділі, ұстазлық әткенділі. Аланы көбісі бұла артта да байламлық жүрткелі тұрғанды. Жүртімнан ұзақта көрінген түшімде ша, таулаға тансығым ұнамайт кетерге, сүйеме анам бұла анамы тілінде ша, таула бұла қошыны тілінде сөйлешірге. Қарадыла, таула, анамы көзлері бұла, жолымы жарытып мейікте қарлары, ұшашты құш тауыш тілімі сөзлері бұла, әштілген чат анда халқымы жырлары. Жазғы қарылғашча, ызыма ұчынама, көрірге термеліп теберді әлемі. Мен кіші жерледе көп тансық болучамма, тауына суына көгіне жеріме. Қанатлы ұясын жерде жоқлаучанды, қайтып қуанама мен туған таулаға, ол мені ұзаққа ашырып сақлаучанды, анамы көзлерін қаратып жоллаға. Туған жұртына қайтқаны, Кавказ тауларын инақлағаны, қобан суға бауырланып, толқұлларынан тоғығаны Назирні есінде жүрегінде шығармаларында да сақланадыла. Бірді әшексіз ма аллай халы жаздырғанды Назирге сүймеклік нүйесінен назмыла, жырлады. Келгіз әнтті бір жырына тыңлайық.
Хубилян Назир Карачай Черкес Крал Устазлық университетіне ол сағаттағы институтыны филология факультетін жетшімлі бошағанды. Москвада Горки атлы литература институтыны курсларын тауысқанды. Бірінші китабын 20 жылдан атлай жазғанды. Анасына атағанды. Хубилян Назирны шығармаларына белгілі паэтлі жазучыла ұллы баға бергенділі. Назир Кулилана Кайсымбла, Тиханов Николайбла, Семенов Юлианбла, Твардовский Александрбла, Кугультинов Давидбла, Расул Гамзатовбла, Чингиз Айтматовбла, дағы да көп оңлы жазучыбла шоқлық жүріткенді. Аладан талайы Назирны шығармаларын башқа тілеге көчіргенділі. Москвада, Ставропольда, Пятигорскеде бардырылған жазучыланы кеңнешілеріне жүргелле тұрғанды. Бештауда Лермонтовның музейінде бардырылған поэзияны байрамынауа бүгін да барады. Ол ары жыл сайын 30 жылдан артықны жүрейді. Сағышла. Хар күн сайын бағалыдан бағалы көрінелі менге туған тауларым. Жүрегім да болады бек қайғылы сағышладан толадыла жырларым. Не көрінет менге тауны башлары күннен күнге менге ару ем татлы. Бұллаймыдақ нек жырлайла сулары шорқалаға кеткен болыр му атлы. Хар күн сайын қысқарады бір күнге мен таулаға қарап тұрыр заманым. Аны үшін көріне болыр менге мадақ жырны жырлағанча қобаным. Айтқанымыз ше Хубилян Назир 20-дан артық кітапны авторады. Хубилян Назир әнтті көп шығармасы бұла қуандырлығына шандырады. Ұзы қалым болсын. Ұзы қалым болсын дей Хубилян Назирге саулық, ұзақ өмір, жашы бұла қызыннан қуанып жашар насыпны тежейбіз. Фахмулы поэтіне үсінен қысқа қапарабызны бошай, әнтті бір жырын тежейбіз. Ол жырны да танымаған кіші болмаз милетімізде.
Берүді Хубилян Назир сөзлерін жазған жырлаға тыңладығыз. Псауаттауа Назирне адамлық шартланы бек бағалатқанын еске ала, Қошқарланы Марат Лашамалланы Медиха жазған адамлық деген жырны сауға етебіз. Астылле жерде ашқы адамла, жашауны жашау етелі ала, керектің жетіп білек бола ала, атаны ананы орнын болдыра. Адамла, адамлықты башына сыпны, адамла, адамлықты башына басыны, адамлықты башы қарбайлықты, адамлықты бағасы жашауны. Мыдақ күнінде күн таяқ болу, қуанш күнінде жыр мақам болу, Кирилюне сүйімнен толу, сені күшіне қуат күш қошу. Адамла, адамлықты башына сықны, адамла, адамлықты башына басыны, адамлықты башы қарбайлықны. Адамлықты бағасы жашауны. Кесіне тарта бір сейір күч бұла, жараны баға харю сөз бұла, берір жылығын инжілген жанна, ол таптырыр күл ал жаданна. Адамла, адамлықты башына сыпны, адамла, адамлықты башына басыны, адамлықты башы қарбайлықты, адамлықты бағасы жашауны. Тіле сөзге аллай адамла, тірілле іште жан аямазла, болсын елімде дейдіре байлық, сене мене да жетме жарлылық. Адамла, адамлықты башына сықны, адамла, адамлықты башына басыны, адамлықты башы қарбайлықты, адамлықты бағасы жашауны. Астылле жерде ашқы адамла, жашағысыз көттейік талаға, Сибереек біз саулып тежейі, Аллай жалланы аяй билейі. Адамла, адамлықты башына сықны, адамла, адамлықты башына басыны, адамлықты башы қарбайлықты, адамлықты бағасы жашауны. Адамла, адамлықты башына сықны, адамла, адамлықты башына сықны,
адамлыкты башы қарбайлықты, адамлыкты бағасы жайшауы. Адамлыкты башы қарбайлықты, адамлыкты бағасы жайшауы. Фахмуну Шынқарты деген сұратлауға тыңладығыз. Аны авторы Қорқмазланы Салима, звукорежиссері Аджиев Мұрат. Әсем болығыз.